қоғамда қызу талқыға түскен тақырыптарды және өңір үшін өзекті мәселелерді қызылорда телеарнасында анықтаймыз армысыздар құрметті көрермендер эфирде анықтаймыз хабары бүгінгі шығарылымда 2024 мың жиырма жылғы көктемгі мерзімді әскери қызметке шақыру тәртібі міндетті әскери қызметке шақыру барысына қанығатын боламыз студия қонағымен таныс болыңыздар қызылорда облысының қорғаныс істері стюр... стюр... жөніндегі департаменті бастығының орынбасары жасұлан шанқұлов қош келдіңіз қош көрдік бүген байлы көктемгі мерзімді әскерей қызметке шақыру жұмыстары қашан басталады сарбаздар сапына қанша сыр бойылық бозбала қосылады сұрақты осыдан бастасақ қайырлы кеш құрметті көрермендер ә, биылғы 2024 жылғы көктемгі мерзімді әскерей қызметке сыр бойынан 1600-ден аса ер азаматтар аттандырылады ә, қазіргі таңда ә, көктемгі мерзімге 800 жүзге жоқ ер азамат және күзгі мерзімге тағы да сегіз жүзден астам ер азамат аттандырылатын болады бұл жігіттер қайда өтейді бұлардың барлығы бізге берілген қорғаныс министрлігінің тапсырмасы бойынша әр өңірде осы қазақстан республикасының төңірегінде қызметтерін атқаратын болады және яғни шекара қызметі қорғаныс министрлігінің қарулы күштер қатарына ұлттық ұлан қатарына және де мемлекеттік күзет қызметтер қатарларында қызметтерін өтейтін болады жалпы мерзімді әскери қызметке шақыру тәртібі қалай азаматтарды мерзімді әскери қызметтен қандай себептер босатылады мәселен көзі нашар көретін құлағы ауыр еститін тағы сол секілді тірек қимылы аппараты аппаратында қиындығы бар азаматтар қандай жағдайда осы әскер сапына шақырылмай қалады әскери, әскери қызметшілердің мәртебесі және әскери қызметшілердің ә, 561-ші заңы бар әскери қызмет өткеру жөнінде соның 35-ші бабында барлық жазылған мерзімді әскери қызметтен қандай жағдайда он сегіз жасқа он сегіз жас пен жиырма жас аралығындағы ер азаматтар қандай жағдайда босатылатыны туралы ол жерде 35 бесінші бапта жазылған ә, бес себеп бар отбасы жағдайына байланысты білімін жалғастыруына байланысты денсаулық жағына байланысты және де тағы да басқа себептермен ә, босатылатын болады Құх. яғни ә, а, атқарып жатқан өзінің мамандығы бойынша босатылатын жағдайларға байланысты осындай жағдайда ғана босатылатын болады жаслан мырза денсаулық жағдайына байланысты деген денсаулығы жарамсыз болғаны ма болға мысалы иә yeah, денсаулық яғни yani денсаулық жағдайына байланысты қорғаныс министрлігінің ә, медициналық жеті жүз жиырма екінші бұйрығы бар сол және жеті жүз он алтыншы бұйрығы бар соларға сәйкес ер азаматтардың денсаулығы мерзімді әскери қызметті өткере алмайтын жағдайда осы ә, дәрігерлердің шешімімен ә, мерзімді әскери қызметін өткере алмайтын болып есептеледі енді айтыңызшы осы комиссиядан өткенде қанша пайыз денсаулық жағдайына байланысты жарамсыз деп танылады жобамен жобамен бір жылдың көлемінде 23 үшінші жылы мен сізге айтайын төрт мыңнен аса ер азамат медициналық сараптамадан өтті оның ішіндегі төрт жүзден төрт жүзден аса ер азаматтың денсаулығы жарамсыз болып табылды және оның төрт мыңнан аса ер азамат медициналық сараптамадан өтсе оның мың жарымы әскер қатарына аттандырылды қалғандары өздерінің мамандығына байланысты ә, немесе оқуын жалғастыруға білімін байланысты отбасы жағдайына байланысты осындай себептермен әскерден қалдырылды жаңа себептер жөнінде айтып жатрсыз ғой басым бөлігі қандай себеп енді денсаулық па әлде жаңағы оқуын жалғастыруға ма көбінесе оқуын жалғастыру денсаулығына байланысты және отбасы жағдайына байланысты отбасы жағдайын анықтап айта кетсек ол жерде егер толық семья болмай немесе әкесі немесе шешесі жоқ болған жағдайда ер азаматтың 18 сегізге толған ер азаматтан кейін 17 жеті жасқа толмаған бала болса үйде ол кезде ол ер азамат өзінен кейінгі бауырлары 18 сегіз жасқа толғанға шейін әскери қызметте кейінге қалдырыла тыылады әдетте әскерге шақырылушылар осы медициналық комиссия жөнінде алып қашпай әңгіме айтып жатады жалпы ол медициналық комиссияны кім жасақтайды олардың шешіміне ешқандай күмән жоқ па медициналық комиссияның ә, төрағасы облыс әкімінің орынбасарларынан тағайындалады және оның комиссия мүшелері ішкі ә, істер департаментінің қызметкерінен және денсаулық басқару ә, мекемесінен ә, және де қауіпсіздік комитет мекемесінен осы әр мекемеден бір бір ә, қызметкерден алынып сол жасақталады комиссия жақсы биыл запастағы офицерлер екі жылға әскери қызметке шақырылады қаулы тоғызыншы ақпанда күшіне енеді өңірде жалпы қанша запастағы офицер бар оларды әскери қызметке шақыру жұмыстары қалай жүзеге асырылады біздің өңірде әскер бес ә... жүз алпыс бірінші заң бар әскери ә... қызметшілерге қатысты ә... солдың отыз 32... ә... бабына сәйкес екі жылға ә... жоғарғы білім оқу орындарына білім алып жүріп әскери кафедра бітірген ер азаматтарды екі жыл мерзімге шақырылады олар ол жақта офицерлік лауазымға тағайындалады яғни взвод командирінен бастап басқа да лауазымдарға тағайындалып екі жылдық мерзімін өзінің өтеп келетін болады осындай әскери бөлімдер жергілікті жерде болса ол жерде әскери міндетін атқаруға мүмкіндік бар ма офицерлерге әрине егер сол жергілікті жерде әскери бөлімдерде Ә, бос лауазым болатын болса ол сол жергілікті жерде әскери бөлімдерде атқара беретін болады неге десеңіз жоғарғы білімін бітіріп запастағы әскери шенін алған офицер жігіттер олар ә, мерзімді қызмет өткеретін сарбаз болып есептелмейді олар офицерлік өзінің құқығын орындайды міндетін орындайды лауазымда офицерлік лауазымда жасұлан байлы, запастағы офицерлер түрлі салада еңбек етіп жатса мысалы дәрігер мұғалім мемлекеттік қызметкер деген сияқты олардың әскери қызметке шақырлы барысында мамандығына байланысты қандай да бір ерекшеліктер ескеріле ме әрине ескеріледі ол да тағы 561 ші заңның 35 -ші бабында қарастырылған ә, запастағы әске ер азаматты, офицерлер запастағы ә, офицерлер ә, егер ауылдық жерде ә, дәрігер болып өзінің қызметін атқарып жатса қалалық емес ауылдық жерлерде және мұғалім болып жатса өз өзінің ә, алған мамандығы бойынша жалғастырып жатса жұмысын олар әскер қатарынан кейінге қалдыру құқығы бар жасұлан мырза айтыңызшы әскери қызметші емес азамат ретінде қазіргі жастардың әскерге баруға ынтасы қалай енді әрине бұл айтарлықтай жағдай қазіргі ер азаматтардың басым көпшілігі әскерді керек етпейтіндер де бар керек ететіндер де бар енді қазіргі таңда біздің сыр елінің ер азаматтарынан ондай таразыға ә, салсақ қай жағы басым кейінге тартатын қадам көрген жоқпыз ә, жылда жіберіліп жатқан ер азамат мың жарымнан аса ер азамат өз еріктерімен келіп әскер қатарына аттандырылып жатыр жасұлан мырза уақыт бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз бұл анық таймс хабары болатын келесі эфирде жүздескенше